Анам Айтоты Башароваға арнау. Қарақалпақ кедей ұрпағы, әкем мен анам бас қосқан, алты қыз болған перзенті, үшінші қызы мен болам. Аналарда ана бар, ойшан шешен дана бар, суырып салма әйгілі Айтотыдай анам бар. Ұшқыр қия сөз, ұшқыр қия ойы бар, шабытты толқын жыры бар, әзіл қоспақ күлкілі өткір батыр сөзі бар. Қарсыласпенен қағысқан, өткірлерменен айтысқан, озып алып бәйгеден бермеген қолдан намысын. Сол ананың қызы едім, аспан кедей ұруым, андағы балқы ұрпағы, Рахат Болат жолдасым. Анам менің асылым, жоғалтып мәңгі жасыдым, жоғалтып мәңгі жасыдым, артыңда қалған сөздерді айтып та өзім тасыдым, деп Айтоты Башарова қызы қойсын.